Қонысбай Әбіл, Қазақстанның халық ақыны. Мына қазақта мақал бар: ата-ананың қадірін балалы болсаң білерсің деп. Сол айтылған сөз секілді, мынау мен де соңғы кезде өзім ойланамын, неге бұлай болып жатыр екен деп. Мына жас келген сайын жер ортасын ауған кезде 60-тан асқан кезде әкемді де шешемді де жиі үйлейтін бір әдет пайда болды. Сағыныш болуы мүмкін ол. Бала кездегі әке шешеңменен бірге жасап, бүкіл өмірдің қызығын бірге бөлісіп, мауқым басылмағандықтан болуы мүмкін. Мені әкем де шешем де қарапайым адамдар болған. Шешем өмір бойы оның кісінің қызметін бала бағу, бала тәрбиесі. Ал әкем есепші болған кісі. Өзінің жақсы маманы болды. Оның сыртында кішкене қолына домбыра алып шертетіні бар болатын да, ыңылдап өлең айтатыны бар болатын да. Ал шешем тігін тігіп отырса да, тамақ істеп жүрсе де, сол әдемі жақсы құлаққа жағымды дауысы бар, нәзік, сонымен ән салатын. Менің шешемнің бір ерекшелігі болды. Ол енді екінің бірін басынан кездесе қоймайтынына мен сенімдімін. Сонда ол кісі сол бір 20-30-дың ортасындағы жас келіншек қой енді. Сол кезде мына біздің үйде екі үйдің баласы жатты, бір нағашым үйінің балалары. Шешемнің туған ағасы бар, соның балалары біздің үйді бітірді мектепті бар. Өйткені олар алыс, әлгі шабан нүктелер дейді ғой, бөлімшелер дейді, сонда тұрады да балалары қысы жазы біздің үйден оқыды. Сонда екі үйдің баласы өзі бір үйде өмір сүріп бірге жасадық. Сонда бала болғаннан кейін енді шуламай тұрмайды бір бірін, апаларымыздың бір мұнан тартпай тұрмаймыз. Сондай тілге келіп қалмай тұрмаймыз. Сөйтіп тұрған кезде енді шешеміз ашуланады ғой енді. Сол қанша ашуланса, қанша ренжісе де, сол мысалы қарық сөзді сол қалпында айтпайды. Мысалы көктеме кіріп, көктей сол құрып деген сөз ол кісінің өмір аузынан шығып келген жоқ. Соны керісінше мағынасына бұрып бата сияқты. Ол көкте кір, көк шешек келме кір, жағың жамандық көрме кір деп сөйтіп кәдімгі кіл бата. Біз сонда күліп алақанымыз жайып, әллау өкбір, әу мен айтқаныңыз келсін деп сол шешемізге күліп шығып кететініз. Соны мен бір күні бір ойда жоқ жерде әңгімелесіп отырған кезде Фәриза апам айтып көрдім, осындай мен шешемнің жас келіншек кезінде сондай қасиеті бар еді деген. Сонда ол кісі де үлкен елең ете қалып, мынау шынында да жақсы қасиет екен, мен бұндайды бұрын естімеп едім. Сонда жарықтықтың тілі бармай тұр ғой сен деді қарғауға. Мүмкін артының жақсы болғанында соған байланысты шығар дегендей әңгіме айтып еді. Сол енді ана қашанда баласына деген махаббатында шек жоқ қой ананың. Оны кейде балалықпен білесің, бірде білмейсің. Ананың жаңағы махаббаты бізге деген сондай болса, балаңда махаббат одан кем болмайды ғой. Менің бар арманым сол кезде шешемді риза қылу. Анамның осыншама махаббатына, осыншама сүйіспеншілігіне бір жауап берсем ғой, анамды қуантсам ғой, не істесем екен білесіз, сатып алып берсем бе екен, әлде басқа дүние жасасам ба екен деп сөйтіп ойлап жүрген кезде, неден радиодан Ескендір Хасанғалиевтің, бұл 69-шы жылдар, Ескендір Хасанғалиевтің «Анаға сәлем» дейтін әні бар, мереке күніңмен қарсы аламын өзіңді атақтан. Сол әні кәдімгі өрттей болып тарап бүкіл Қазақстанға, қай жерде отырыс болса, қай жерде бас қосылса адамдардың, сол әнді айтып сөйтіп жүрген кезде радиодан күнде 10 рет береді шығар кемінде. Сөйтіп отқан сонда бір ғажабы, ана радиодан неше рет айтады жаңағы әнді. Сол айтып болысымен менің анам, шіркін, осындай ән жазған балаң шешесінің нәрмәні бар екен дейді. Соны радио әнді неше рет айтса, менің шешем сонша рет қайталайды сол сөзді. Содан мен қызғана бастадым шешемді. Өпірмай, мен қашан қуантамын мынауды, менің де қолымнан келмей ме ән жазу деп содан талаптандым ән жазғым келді. Содан әлгі шөбіраққа мінеміз, жаздың ақша табамыз. Сол шөбіраққа мініп жүрген кезде айғайлап тұрып өзімше ән шығарып, бірақ түскен кезде шөбірақтан ұмытып қалып сөйтіп жүрмін. Бір күні Қызыл бір үш деген болады, газет журналда әкеліп тастайды үстіне. Сол Қызыл бір үштің үстінде жаңа келген пошта жатыр екен, сонда Қазақстан әйелдері журналы жатыр екен, март айы әлесінде. Соның ішкі бетін ашсам, сыртқы мұқабасының ішкі бетінде ана туралы топтама өлеңдер берілген екен де, соның төменгі жағында, оның жағында Қарақалпақ астырынан Тұрғали Жетесов деген ақынның «Бала махаббат» дейтін үш шумақ өлеңі шығыпты. Өлеңнің сөзі керемет жақсы екен, қатты ұнады маған. Содан кейін барды да жаңағыны сол өлеңді алып қарағаным мұң екен, әлгі ән шығарамын деген сапырылысып жүрген әуендер бар ғой, ретсіз
солар бір жобаға, бір жүйеге келіп қалғандай болды. Кәдімгідей бір әуен шығып келе жатқандай болды. Сөйтіп өзім қуанып, енді бір нәрсе жетіспей тұрған сияқты, сосын қайырмасын жаздым да, қайырманың сөзін табанасында отыра қалып өзім жаздым. Енді менің балалығым соны анамның көзінше айтуға не қылдым ғой. Батпадым. Кәдімгі, ұнамай ма, ұнамай қалатын болса өзіме де қиын болады ғой. Е, жүрегіме ауыр тиеді ғой деп. Сөйтіп барға арманым анамның бағасын есту. Сөйтіп жүрген кезде Бикен деген бізде Махмутова деген әнші қыз бар. Сол баянменен Қазақ радиосынан неден орындады. Бір концерттің ішінде сол бала махаббатын айтты мен. Соны келіп апам айттым, апа тыңдашы мына әнді. Ұнай ма саған деп. Сол айтылып жатыр ән. Бітті. Сол ана қарасам шешемнің көзі шүпілдеп тұр екен. Иә, сосын айтты, ой қандай жақсан айналайын мынау. Маған ұнады деп сөйледі. Сосын мен кімнің әні деп сөйледі. Менің енді шошып кеттім. Не деп айтарымды білмедім де, Тұрғали Жетесовтің әнді, әлгі ән мәтінінің сөзінің авторы бар ғой, журналдағы. Соны айттым. Сол қалып мен жаңағы Тұрғалидің атынан қабылдады. О, талап жігіт екен, бақытты болсын деп сөйтіп жаңағы батасын берді. Содан кейін енді шешем ауырып өмірден өтетін кезде сол кезде ойладым енді бір білмей кете ме, білдіру керек қой, айтуымыз керек қой деп. Содан көзінше мен Ақшабақ деген апам бар. Сол айтып, мен сүйемелдеп, орындап беріп, сосын мойындадым, баба, бұл менің әнім сізге деді. Сол менің бір нем, көңіліме жұбаныш болатыны, өзімнің шүкіршілік ететін, қанағат қылатыным. Сол әнім, анам арнап ән шығарып, ол ән бүкіл Қазақстанға тарады. Енді әкеміз туралы айтып кетейін. Менің әкемнің аты Іскендір деген кісі болады. Ол Әбіл деген әкесінен жалғыз болатын да. Өздері үш ағайынды болған екен, бір ағасы суға кетіп қайтыс болды бала кезінде. Біреуі соғыстан қайтып оралмады. Содан жалғыз болып өзінің үш қызы болды, менің алдымда Шапан болды. Мен үш қыздан кейін туғам. Сондықтан кішкене еркелеу болдым бала кезінде. Сөйтіп сол әкем қаталдау осы болды. Сол менің сол жаңағы неге үш қыздан кейін туғаныма қарамай, өздерінің сұрап алған баласы екендігіме қарамай, мені қатал болғанда қатыгез емес. Қай кезде де өзі қаталдықты қатыгездікпен шатыстыруға болмайды. Қаталдық талапты қатты қоятын адамды қатал дейді. Қатыгез деген біреуге жамандық тиетін адамды қатыгез дейді. Сондықтан сол бірақ сол оқсыз онша басына мінгізіп еркелетпейді. Ақырын ғана қабағымен қайырып отыратын. Сосын құрдастары оны сықыр деп атайтын. Сол сықыр деп атайтын себебі үсті басы үнемі таза киінетін де, сондай өте жақсы киінетін де. Сосын ана киім киген кезде әлгі дүкеннен көп сауда жасамайды осылар. Жыл сайын сол кезде мода болатын да, анау галифе шалбары бар, кителдер болады. Әскери матадан тігілген кителдер болады. Соны жылда кителдің біреуін тіктіреді. Сосын оғысының керемет тағы бір таңғалатын қасиеті мына атты керемет жақсы көретінді. Және ол атты болғанда кезгелген атқа еміргеніп құламайтын. Қалай екенін белгісіз, қайдан тауып алатыны белгісіз, қай фермаға барса да, қай бөлімшеге барса да, қай жерде істесе де, сол жерден міндетті түрде бір көк ат тауып алады. Басқа түсті бар күрең, қарагер деген аттар болған жоқ, тек көк аттар. Сол қай жерге барса да бір көк ат тауып алады. Сосын адам мойнын салбырап тұрады ғой әлгі қойшының жабылары. Сол сияқты мойнын салбырап тұрған осы басында шыбыртқың дала жүгірсең де орнынан қозғалмай шегіншектей беретін аттар болады. Соны қалай тәрбиелейтінін білмейсің, бір ай өте ме, екі ай өте ме, кәдімгі ауыздығымен алысып, әсіресе қыстың күні атшана бар ғой. Сол атшанаға үйден адамдар келеді, енді апарып тастау керек қой. Кел мініңіздер дегенде анау божын ұстай бергенде атылып шабады ат. Сол кезде ана қонақтарымыз біреуі былай, біреуі былай шешіліп қалып, соған у шу болып күліп жататын. Сосын енді оның ана атшанасын баптауы ол да бір бөлек әңгіме әлгі. Әбзелі бір бөлек болатын болса. Мысалы қыс бітеді ғой, қыс бітіп көктем шығады. Одан кейін жер құрғай бастайды ғой. Сол жер құрғай бастаған кезде ол кісі ана нені жөндеуді қолға алады, шанасын. Оны шананың ішінде әлгі ішіне мақта салып, сырты бір қалыңдау матамен сырылған әртүрлі
жапқышы болады ана дедім шананың. Соның бәрі арасында кірдің жібі сияқты ақ жіп өріп қойған. Сол жіптердің бәрін босатып, тарқатып, ана нені жабуды босатып алып, оны келетті, сосын жаңағы шананы төңкеріп қойып, екеуміз сырлаймыз. Қара жылтырған қара сырмен. Әбден кептіреміз. Соны кептіріп болғаннан кейін барып, әкем өзі қолымен ызып машинаға. Жаңағының несін жапқышын өзі тігеді. Жамылғысын жаңағы шананы. Сол үйткен себебі ол кісінің әкесі Әбіл атамыз атақты тігінші болған кісі біздің. Ол ер адамның шапанына дейін, костюм шалбарына дейін тіккен кісі. Жұрттың бәрі алыстан танып, о, Скендерге жатыр деген дәрежеге жетті. Мынау жаңағы қысқаша ғана айтып өттім мен өзімнің өмір баяндығым, әйтпесе бастан өткен жағдайлар өте көп. Анадан айырылу деген оңай шаруа емес. Енді бір ғажап, менің шешем, анам 39 жасында, 40-тың 40-асында енді ғана шығып тұрған кезінде қайтыс болды. Баладан қайтыс болды, 11 құлсақ көтерген кісі сол 11-ші баласынан қайтыс болды. Сол ал әкем 50-дің есігінен енді келе берген кезде 49 жасында қайтыс болды. Екеуінің жасын қосқанда 88 жас. Сол енді кімнің Қадыр Мырзалиевтің өлеңі бар болатын деп айтады. Жүректі сан қандадық, керек оған оған дәке көп. Бала бола алмадық, өтсек екен әкем. Сол сияқты біздің де балалық шағымызда жаңағындай ата-анадан ел тайырылып, олардың еліміне шөлдеп қалған кезіміз болды. Сондықтан енді осы өзіміз толыққанды ата-ана бола білсе екен, толыққанды әжеменен ата болса екен деп сөйлеп қиялдаймыз. Құдайға шүкір қазір балаларымыз жетіп жатыр. Немерелеріміз бар, тілі тәтті, өздері сатқын. Сол мінекей. Сол осылардың қызығын көріп, қалғанын уақытта сөйтсек деген арманымыз. Менің арманым осы. Жасаған ием жаңағы тілегімді қабыл етсін деп тілеймін.